сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің сіздермен бірге жаңартылған білім беру мазмұндағы бағалау технологиялары пәні. Бүгінгі біздің өтетін сабағымыздың тақырыбы қалыптастырушы бағалау үдерісі. Сабақтың мақсаты қалыптастырушы бағалау туралы жалпы мәлімет беру, салыстыра білу, талдай білуге үйрету, негізінде олардың логикалық ойлауын, шығармашылықпен жұмыс жасау дағдыларын дамыту, қазіргі оқыту әдістерін пайдалана отырып өзіндік ізденісті дамыту, шығармашылықпен жұмыс жасау қабілеттерін дамыту, негізінде салыстыра білуге, қорытынды жасай білуге үйрету. Негізгі біздің бүгінгі қарастыратын жоспарымызда ең сұрақ ол қалыптастырушы бағалау туралы жалпы түсінік беру және қалыптастырушы бағалау үдерісі. Жалпы біз критериалды өткен сабағымызда өтті. Критериалды бағалау деп отырғанымыз неді? Бұл кім енгізді? Яғни критериалды бағалау терминін алғаш рет Роберт Юджин Глейзер 1963 жылы қолданған және бұл термин оқушылардың оқу жетістіктерінің қол жеткізген және потенциалды деңгейлері арасындағы сәйкестікті анықтауға мүмкіндік беретін үдерісті сипаттайтын еді. Критериалды бағалау бұл оқушылардың оқу жетістіктерін білім беру мақсаттары мен мазмұнына сәйкес ұжым ішінде өңделген, оқушыға, ата-анаға және мұғалімге түсінікті, нақты анықталған критерийлерге негізделген үдеріс болып табылатын. Критериалды бағалау оқушылардың оқу жетістіктерін бір-бірімен салыстырмайды және бір-біріне тәуелді етпейді, сонымен қатар әр оқушының құзыреттілік деңгейі туралы ақпарат беруге бағытталады. Критериалды бағалауды біз екіге бөлдік: қалыптастырушы бағалау және жиынтық бағалау деп. Енді біз бүгін қалыптастырушы бағалау туралы жалпы түсінік айтайық. Қалыптастырушы бағалау деп отырғанымыз не? Бұл оқушы мен мұғалім арасындағы кері байланысты қамтамасыз ететін және оқу үдерісін дер кезінде түзетуге мүмкіндік беретін бағалау түрі болып табылады. Қалыптастырушы бағалаудың негізгі қағидаттары: бұл оқу мен оқытудың бір бөлігі, барлық оқу мақсаттары қамтылған, пәндер бойынша оқу жоспарларында нақтыланып белгіленген, бағалау белгіленбейді, оқу мақсаттарына жеткендігі бағалау критерийлеріне сәйкес жүзеге асады, әрбір оқушының ілгерілеу туралы кері байланыс беріледі және қалыптастырушы бағалау нәтижелері оқыту сапасын, оқу бағдарламасын жақсарту үшін қолданылады. Қалыптастырушы бағалауды біз формаларын былай қарастырамыз: ол жоспарлау, ұйымдастыру және өткізу. Жоспарлауда бұл оқу бағдарламасы менен оқу жоспары және ұйымдастыру кезеңінде критериалды бағалау бойынша нұсқаулықтар, қалыптастырушы бағалауға арналған тапсырмалар жинағы, өткізуде критериалды бағалаудың ережесі қамтылған. Енді біз қалыптастырушы бағалау барысындағы тараптардың рөліне қарастыратын болсақ, қалай өткізіледі, қалай ақпараттандырады, оқушының қызметі қандай, мұғалімнің қызметі қандай, өткізу формасы қалай болады деген сұраққа біз былай жауап береміз. Қалай өткізіледі? Бұл мынандай сұрақтар тууы мүмкін, иә? Мұғаліммен қалай өткізіледі деген сұрақ туындауы мүмкін. Мұғалім және оқушының қатысуымен 90 барысында өткізіледі. Қалай ақпараттандырады? Материалды оқу барысында тапсырманы қаншалықты дұрыс орындағаны жөнінде оқушылар ақпарат алады. Оқушының ілгерілеуі жөнінде мұғалім ақпарат алып, оқыту үдерісіне өзгерістер енгізе алады. Оқушының қызметі қандай? Оқу үдерісіне белсенді қатысады, бағалау критерийлері мен дескрипторларды түсінеді, өзін өзі бағалайды және бірін бірі бағалайды. Мұғалімнің қызметі қандай? Оқу мақсаттарына сәйкес бағалау критерийлерін анық жасады, бағалау критерийлеріне сәйкес тапсырмалар құрастырады, тапсырмаға дескриптор құрастырады, оқушыларға тиімді кері байланыс береді, оқыту мен бағалау үдерісіне түзету енгізеді. Өткізілу формасы қандай болады? Бұл жерде жеке, жұппен, топпен және ауысатын топтар құрамында болады. Қалыптастырушы бағалау үдерісі бұл мұғалім мен білім алушылардың арасындағы кері байланысты қамтамасыз ететін, оқу жетістігінің дамуына, өсуіне тікелей әсер ететін үдеріс болып табылады. Халықаралық тәжірибеде қалыптастырушы бағалау барынша маңызды рөл атқарады және жалпы білім алушылардың қажеттіліктеріне қарай оқу мен оқытуды бейімдеу үшін қолданылатын бағалаудың түрі ретінде анықталды. Сондай-ақ, түрлі әдебиеттерді талдау барысында қалыптастырушы бағалаудың құрылымдық элементтерінің сипаты, қолдану жағдайы мен
араластырылатын мақсаттарына қатысты бірнеше рет өзгеріп отыру мүмкін деп те түсіндіреді. Ол мына кестеде көрсетілген. Бұл бірінші білім беру және инновация аясындағы зерттеулерге қатысты орталықтан халықаралық конференциясы 2008 жылы құрылған. Бұл сыныпта мәдени орта құру, оқу мақсаттарын тұжырымдау, білім алушылардың түрлі қажеттіліктерін қанағаттандыру үшін оқытудың әртүрлі әдістерін қолдану, білім алушылардың материалдарды түсінген бағалайтын түрлі тәсілдерді қолдану, анықталған қажеттіліктерге қарай оқу үдерісін бейімдеу және білім алушыларға кері байланыс беру, білім алушыларды оқу үдерісіне белсенді қатыстыру. Ал Блэк және Уильямның 2009 жылғы еңбектерінде бұл жерде оқу нәтижесінің айғақтары ретінде пайдаланылатын тапсырмалар мен сұрақтарды қолдану, сыныпта тиімді талқылау жұмысын жүргізу, білім алушыны дамытуға бағытталған кері байланысты ұсыну, бағалау критерийлері мен күтілетін нәтижелерді түсіндіру, білім алушыларды өз білімдерін өздері құрастырушы ретінде қалыптасуына мүмкіндік беру, білім алушыларды өзара оқыту ресурстары мен дереккөздерді ретінде қолдану. Ал Кларк 2013 жылы оқу мәдениетін дамыту болып табылады деді. Білім алушыларды жоспарлау кезеңіне қатыстыру, белгілі оқу мақсаттарына қарай білім алушылармен бірге бағалау критерийларын түрлендіру, сабақта талқылау және пікірсайыстарды қолдану, білім алушылардың сыныптастарынан және мұғалімнен тиімдірек байланыс алуға мүмкіндік беру болып табылады деді. Енді біз бүгінге осы қалыптастырушы бағалау үдерісі туралы жалпы мағлұмат алдыңыздар. Енді үйге тапсырма ретінде сіздерге екі тапсырма беріледі. Бұл бірінші тапсырма қандай терминдер қалыптастырушы бағалауға қатысты. Екінші тапсырма жаратылыстану және математика пәндерінен үшінші сынып бойынша қалыптастырушы және жиынтық бағалау тапсырмаларының үлгісін жасаңыздар. Бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар.